Ал елімізде тағы да бірнеше теракт жасамақ болған экстремистік үш топтың мүшелері ұсталды. Оларды Ұлттық қауіпсіздік комитетінің арнайы жасақтары Батыс Қазақстан мен Ақтөбе облыстарына қолға түсірген. Радикалдардың құқық қорғау органдары қызметкерлеріне шабуыл жасап, халық көп шоғырланған жерлерде бірнеше теракт ұйымдастырмақ болғандары анықталған. Топ мүшелерінің тұратын жерлерін тінту барысында оқ ататын қару мен оқ дәрілер, жарылғыш зат, қолдан жасалған жарылғыш заттар, пышақтар мен экстремистік мазмұндағы дыбыстық жазбалар және халықаралық террористік ұйымдардың белгілері табылған. Сот шешімімен Батыс Қазақстан облысынан 10 адам және Ақтөбе облысынан 11 адам қамауға алынған.